Сәлем, қымбатты достар! Соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк пен подписация таңбаларын басып, бізге жазылыңыз. Алматыда сайлау кезінде митинг болды. Полиция түсініктеме берді. Рұқсат етілмеген митингді ұйымдастырушылар мен белсенді қатысушылар полиция бөлімшесіне жеткізілген. Олардың кейбірі әкімшілік жауапкершілікке тартылса, енді бірі профилактикалық әңгімелесуден кейін босатылды. Полиция департаментінің хабарлауынша, тәртіп сақшылары заңға сәйкес әрекет етті. Бізді бақылауды жалғастырыңыз.